ғажайып бақ ертегісі. Баяғы заманда Асан мен Қасен деген екі дос болыпты. Екеуі де кедей адамдар екен. Асан ұлтарақтай жеріне егін егіп, Қасен өзінің аз ғана малын бағып күндерін көріпті. Екеуінің де әйелдері қайтыс болған екен. Асанның бар жұбанышы ай десе аузы, күн десе көзі бар сұлу қызы болады да, Қасеннің үміті ер жетіп қалған қайратты баласы болады. Бір жылы көктемде Асан егін салуға қамданып жатқанда Қасен жұтқа ұшырайды. Қыс аяғы қатты болып, аз ғана малы қырылып қалады. Көзінің жасы көл болып, Қасен досына жылап келеді. Асан, сенімен қоштасайын деп келіп едім. Аз ғана малым қырылып қалды. Енді аштан өлместің қамын қылып, қайыр сұрап тентіреп кетемін де дейді. Бұл сөзді естігенде Асанның да көңілі босап, көзіне жас келіп, Қасен досын құшақтап тұрып, екеуміз жан деген жолдас едік қой, мал жанымыз бір емес пе еді? Менің егіндік жерімнің жартысы сенікі болсын, көңіліңді жұбат, қолыңа кетпен алып, тырбанып тіршілік қыл дейді. Сол күннен бастап Қасен егін салып тіршілік етеді. Күн артынан күн, ай артынан ай өтеді. Арада біраз жылдар болады. Бір күні Қасен өзінің жерін қазып жүріп, кетпеннің зыңылдап темірге тигенін байқап таң қалады. Бұл неғылған ғажап екен деп сол жерді тереңдетіп қазып жіберсе, ішіне толтырып алтын салынған бір қара қазан көрінеді. Қасеннің қуанышына қойны сыймай, қазанның құлағынан сүйрей досының үйіне қарай жүгіреді. Сүйінші, Асан деп айғайлайды да, ол жүгіріп келе жатып, сүйінші, бақытты болдың, үлкен олжалы болдың. Мен сенің жеріңнен ішіне алтын толған қазан тауып алдым. Енді кедейліктен құтылдың. Асан оны қуана қарсы алып, сенің адалдығыңды білем ғой, Қасен, бірақ ол алтын менікі емес, сенікі. Сен оны өз жеріңнен қазып алдың ғой деп жауап береді. Оған Қасен болмай, мен де сенің пейілің кең, мейірімді кісі екеніңді білемін ғой, Асан, бірақ сен маған жеріңді бергенмен жеріңнің астындағы қазынасын берген жоқсың ғой дейді. Бірақ Асан да көне қоймады. Ардақты досым, жердің асты үстіндегі қазынаның барлығы сол жерге маңдай терін тамызып еңбек еткен адамдікі дейді. Алтынды алғысы келмей, бұл екеуі ұзақ таласады. Ақыры Асан мынадай бір байлам айтады. Таласты қоялықшы, Қасен, сенің күйеу болатын ұлың бар, менің қалыңдық болатын қызым бар. Балалардың көңілі жарасып жүр ғой, сол екеуінің басын қосайық та алтындарды соларға берейік. Тым болмаса біздің балаларымыз кіріптарлық көрмесін, дейді. Аталары осы байламын айтқанда балаларының қуаныштан жүректері жарылып кете жаздайды. Сол күні той жасап, екі жасты қосады. Жас жігіт жаңа түскен келіншегімен жеке отау болып, Қасеннің үйінен шығады. Қасен құдасының үйіне көшеді. Келесі күні таң сәріден жаңа қосылған жас зайыптылар алтын салған қазанды алып аталарының үйіне келеді. Қабақтарында кірбің барын көрген Асан мен Қасен, не боп қалды балалар? Ертелетіп келген түрлерің жаман екен деп сұрайды. Аталары берген нәрсеге балалары ие болған жарамас. Біз алтынсыз да баймыз. Сүйіп қосылған екі көңілден артық дүниеде қазына бар ма, дейді екі жас. Сөйтіп олар қазанды үйдің ортасына әкеп қояды. Енді алтынды кім алу керек деген талас қайта басталды. Таласып ақыры алыста оңаша тұратын бір дана қарияға барып жүгінбек болады. Талай күн, талай түн жүріп отырып, бұлар әлгі қарияның үйіне келеді. Алайда жалғыз тұрған қарияның жұпыны ғана қараша үйі бар екен. Қария төрге төселген жыртық киіздің үстіне отыр. Оң мен солында екі-екіден 4 шәкірт орналасқан. Жүгінуге келген екенсіңдер. Алыстан арнап келген түрлерің бар.
шаруаларыңды айтыңдар дейді қария келгендерге. Жолаушылар қарияға өздерінің дау шараларын айтады. Бұлардың сөзін тыңдап алып, қария ұзақ үнсіз отырады да өзінің үлкен шәкіртіне бұрылып: «Менің орнымда болсаң, мына кісілердің дауын қалай шешер ең?» деп сұрайды. «Жер дүниедегі қазынаның иесі хан ғой, хан иеме апарып беріңдер дер едім» деп жауап қайырады үлкен шәкірт. Ал менің орнымда сен болсаң қалай шешер едің?» дейді екіншісіне. Екінші шәкірт: «Дауласқандар безген мүлік бидікі ғой, мен оны өзім алар едім» дейді. Қария бұрынғыдан бетер ренжіп, жүзін суытса да сыр білдірмей үшінші шәкіртінен сұрайды: «Ал енді сен айтшы, сен болсаң қалай шешер ең?» Үшінші шәкірт: «Бұл алтынның иесі жоқ, оны ешқайсысы меншіктегісі келмейді. Солай болған соң-ақ мен оны қайтадан жерге көмдіріп тастар едім» дейді. Қарияның жүзі әбден түнеріп кетеді. Ол енді ең кіші шәкіртінен сұрайды: «Ал сен не дейсің, шырағым? Артық сөзім болса айып етпеңіз, ұстазым» дейді кіші шәкірт. «Мен болсам осы алтынды жұмсап, құлазып жатқан далада гүл жайнаған саялы бақ үсірер едім. Арып ашқан кем-кетіктер сол саябақтың аясында тыныс алып, жемісін қорек етіп, рақатын көрер еді». Осы сөзді естігенде қария көзіне жас алып, орнынан тұрып кіші шәкіртін құшақтайды. Жасы кіші болса да ақылы артықты аға тұт деген сөз рас екен ғой дейді. «Сенің билігің әділ, балам. Осы алтынды алып хан ордасына бар. Содан соң ең жақсы тұқымдарды сатып алып, қайтып кел де өзің айтқан бағыңды өсір. Саған да мына алтынға қызықпаған кең пейіл адал жандарға да кем-кетік жарлы Жақыбай атаулы өмір бақи риза болып алғыс айтар». Жас жігіт алтынды дорбасына салып алып жолға шығады. Ұзақ уақыт сапар шегіп, арып ашып, күндердің бір күні болғанда хан ордасына келеді. Қаланың қақпасына кірісімен-ақ базарға барып, миуа ағашының тұқымын іздейді. Қызылды жасылды мата мен әртүрлі әшекейлі заттардан көз алмай базарды аралап жүргенде арт жағынан керуеннің сылдыраған қоңырауы мен біреудің айқайлаған ащы даусын естиді. Жас жігіт артына жалт қараса, ұзыннан ұзақ тігілген керуен келе жатыр екен. Түйенің қомына, жүктің орнына ой мен қырда, су мен шөлде болатын құс атаулы түрі күйі теңдеп алған. Олардың аяғынан матастырып байлапты. Құстардың қанаттары қайырылып сынып, жел ұшырған мамықтары ақша бұлттай қалқиды. Түйелер аяңдаған сайын бейшара құстар тыпырлап, адамның сай-сүйегін сырқырата шырылдайды. Осыны көрген жас жігіттің жаны удай ашып, шыдамы жетпейді. Сығылысқан қалың жұрттың ортасынан жарып өтіп, жігіт керуен басыға келіп, әдеппен тағзым етіп: «О тақсыр, мына бейшара құстарды осыншама қинаған кім? Мұны қайда апара жатырсыз?» деп сұрайды. Керуен басы: «Біз хан сарайына бара жатырмыз. Бұл құстар ханның соғымы. Сол құстар үшін бізге 500 ділда берді» деп жауап қайырады. «Мен 1000 ділда берсем, осы бейшара құстарды босатып жібересің бе?» деп сұрайды жігіт. Керуен басы жігіттің жұпыны түрін көріп, оның сөзін елең етпей жүре береді. Сол кезде жігіт иығындағы дорбасын алып, керуен басына алтынын көрсетеді. Керуен басы өз көзіне өзі сенбей қайран қалады. Бірақ саудагер қызылшыл болмай, алтынды көркесін, сұғанақтығы жеңіп, құстарды босатып жіберіңдер деп әмір етеді. Бұғаудан босаған құстар тобымен аспанға көтеріледі. Керуеннің әкеле жатқан құстары тым көп екен. Олар жапырлай ұшқанда күннің көзін бүркеп, қанаттарынан ескен жел дауылға айналды. Жігіт ұшып бара жатқан құстарға қарап тұрып, құстар көрінбей кеткеннен кейін қаудырап босап қалған дорбасын иығына салып алып, кейін қайтады. Қуанышы қойнына сыймай, аяғы жерге тимей әндетіп келе жатады. Бірақ ауылына жақындаған сайын көңіліне уайым кіріп, істеген ісіне өкініп қайғыра береді.
Басқа біреудің қазынасын өзімнің ойыма келген нәрсеге жұмсағаным қалай болды? Кем-кетіктер үшін бақ егем деген өзім емес пе едім? Ұстазыма мені тұқым әкеледі деп күтіп отырған ақ көңіл адамдарға не деймін деп ойлайды. Жігіт осылай өзіне өзі ыза болып келе жатады. Бара-бара қайғысы үдеп, әбден арып құлап кетеді де өзіне өзі өлім тілеп жылайды. Ақыры қайғы-қасіреттен қажып ұйқыға кетеді. Ұйықтап жатып түс көреді. Түсінде әлдеқайдан бір әп-әдемі бұлбұл ұшып келіп көкірегіне қонып тамылжыған әсем әнді әуенмен: «Уа кеңпейіл жас жігіт, сен көп қайғырып налыма, еркін құстардың саған беретін алтыны жоқ, бірақ сенің жақсылығыңды басқа жолмен қайырар. Ұйқыңнан оянып жан-жағыңа қарашы, көзіңнің жасы тыйылмас па екен» дейді. Осыны айтып, бұлбұл пыр етіп ұшып кетеді. Жас жігіт көзін ашып жан-жағына қарап таң-тамаша қалады. Кең далаға қаптап қонып отырған құстарды көреді. Құстар аяғымен шұңқыр қазып, аузындағы дәндерді сол шұңқырға салып, қанатымен топырақты сыпырып көміп жатады. Жігіт қозғалып кеткенде құстардың бәрі лап етіп аспанға ұшады да кетеді. Тағы да құстар күнді қалқалап, қаққан қанаттарынан ескен жел дауылға айналады. Жігіт жан-жағына қараса, құстар қазған әрбір шұңқырдан жас шыбықтар көктеп шыға келіп, өрмелеп өсіп, бұтаға күлтеленген, жапырағы жайнаған үлкен ағашқа айналып жатқанын көреді. Қас қаққанша болмайды, ағаштың бұтақтарына жайнаған гүлдер өсіп, жұпар иісі аңқып кетеді. Содан кейін гүлдер ұшып түседі де оның орнына қып-қызыл нарттай алмалар өсіп шыға келеді. Иран бағы мұның ширегіне де келмеуші еді. Қабығы маржандай жарқыраған зәулім алма ағаштарына сан жетер емес. Қаз қатар тізілген ағаштардың арасынан пісіп тұрған жүзім, бал татыған өрік, жарқыраған көл, көкорай шалғын бәйшешектер көрінеді. Ағаштың саясындағы жолдарға бұтақтан жаңа ғана түскен жапырақ төселген, жолдың екі ернеуіне асыл таспен әшекейлеп өріп тастаған арықтардың суы сылдыр қағады. Ал жоғарыда ағаш басында пырылдап ұшып-қонып, тамылжытып ән салып, жігіттің манағы түсінде көрген бұлбұлдары ұшып жүреді. Жігіт қайран қалып, өңім бе түсім бе деп сенбей жан-жағына қарай береді. Өңі мен түсінің қайсы екенін айыру үшін қатты айқайлап жібергенде өз даусының жаңғырығын ғана естиді. Жайнаған бақ ғайып болмай сол орнында тұр. Өңі екеніне көзі жеткеннен кейін жігіт өкпесін қолына алып қарияның үйіне қарай жүгіреді. Келісімен болған уақиғаны бастан аяқ айтып береді. Әңгімені тыңдағаннан кейін ұстазы және оның 3 шәкірті Асан мен Қасен, олардың балалары бақты көрмек болады. Жігіт жол көрсетіп, оларды ертіп келеді. Көп кешікпей құлазыған жапанда ғажайып бақ орнапты деген хабар бүкіл елге тарайды. Бірақ ол бақтың шетіне жетісімен-ақ алдарына 7 құлып салынған темір қақпалы үлкен дуал пайда болады. Қақпадан өте алмайтынына көзі жеткен ақсүйектер ерлерінің үстіне шығып, дуалдың үстінен қолын созып алмаларды жұлып алмақшы болады. Бірақ олар алмаға қолы тиісімен-ақ естерінен айырылып жерге құлап түсіп жатады. Мұны көрген соң бай мырзалардың зәресі ұшып, аттарының басын бұрып, ауылдарына қарай қашады. Олардың артын ала баққа жер-жерден кедейлер келе бастайды. Кем-кетіктер жақындасымен-ақ қақпаның құлпы босап, есік айқара ашылады. Баққа әйел, еркек, кәрі, жас сыймай кетеді. Олар бақтың ішіндегі жолмен қыдырып, жапырақтар таптап жүрсе де, жапырақтар солмайды. Олар арықтан қаншама ішсе де, арық лайланбайды, таусылмайды. Олар ағаштан қанша жеміс алып жесе де, жеміс азаймайды. Күні бойы бақ ішінде құйылжыған домбыра сазы, шарықтата салған ән, той-думан саябырламайды. Ымырт үйіріліп, қараңғы түскен кезде алмалар жарқырап, нұр шашып
құстар тамылжытып ән шырқайды. Қызық думан басылып, жарлы жақыбайлар хош иісті көк шалғынды төсеніп, өмірлерінде алғаш рет рақаттана кенеліп, тәтті ұйқыға енеді. Ертеде Құла Қасқа атты Құрмерген деген батыр болады. Батырдың жаны қылышында екен. Оның әкесі кедей адам болыпты. Мал дегенде жалғыз биесі бар екен. Бүкіл елінің қарағаны да осы бие көрінеді. Биенің туған құлынын жылда бір дәу көтеріп әкетеді екен. Жалғыз Құрмергеннен басқа оны ешкім іздеп шыққылары келмейді. Бір күні ол әкесінен бата алып, құлындарды іздеуге шығады. Іздеп күн жүреді, ай жүреді. Жолда құлағын жерге төсеп жатқан кісіні кездестіреді. Жол болсын, жолда өзіңізден болсын, деп жөн сұрасып, аты жөнін айтады. Мен 7 қабат жер астындағы нәрсенің бәрін тыңдап білемін, дейді тыңшы. Ал Құрмерген, менің жаным қылышымда, былай өмірде өлмеймін. Қаласаң менімен бірге жүр, дос болайық, дейді. Екеуі жолдас болып, құлындарды іздеп жолға шығады. Біраз уақыт жүргеннен кейін олар бір су мен екінші судың арасына отырып, ішінде не бар не жоғын бақылап отырған кісіні кездестіреді. Жөн сұрасып, жолдас болып үшеуі де жолға шығады. Осылай олар бір таудың етегіне келеді. Алдарында жайылып жүрген 12 құлынды және түгелі тұрған 2 үйді көреді. Үйге кіріп қараса, бір үйде дәу, екінші үйде қыз ұйықтап жатыр екен. Олар қыздар жатқан үйге кіріп, кім бар деп сұрайды. Қыздардың кішісі оянып, қайдан келе жатырсыңдар? Бұл арадан тез кетіңдер. Келесі үйде дәу жатыр. Оянып кетсе, біріңді қалдырмай өлтіреді, деп сыбырлай жауап береді. Дәудің тұтқынындағы осы қыздар көршілес бір елде тұратын саудагердің қыздары екен. Олардың үшеуі де сұлу, ақылды болыпты. Қыздарды, құлындарды босатпақ болған 3 батыр алдыңғы үйге кіріп, дәуді өздері оятады. 60 күн алысып жатып, ақыры оны өлтіреді. Осылай дәуді жеңген 3 батыр 3 қызды алып, құлындарды айдап үйлеріне қайтпақ болады. Жол жөнекей 2 жолдасы Құрмергенмен қоштасып елдерінде қалады. Құрмерген құлындарды айдап, қыздардың кішісін ілестіріп ауылына жетеді. Оны көрген әкесі ел жұрты қуанып, кішігірім той жасайды. Батырдың 7 күні ұйықтап, 7 күн ұйықтамай жүретін әдеті бар екен. Сол 7 күн ұйықтап жатқан мезгілінде дәудің шешесі Жалмауыз кемпір Құрмергеннен баласының кегін алуға келеді. Батырдың келіншегін алдап, күйеуіңнің жаны қай жерде, соны неге сұрап білмейсің? Мүмкін ол саған сенбейтін болар, деп азғырады да шығып кеткен соң қызға көрінбей үйдің бір жерінде тығылып қалады. 7 күн өткен соң батыр ұйқысынан оянғанда әйелі қиылып, сенің жаның қай жерде, деп сұрайды. Жаным қылышымда, деп күйеуі жауап береді. Оны естіген кемпір батырдың қылышын ұрлап алып дарияға тастап жібереді. Жансызданған батыр, Құла Қасқа ат екеуі ғана қалады. Кемпір болса құлындар мен қызды көрші елдің ханына әкеліп тарту қылады. Ауылында қалған Құрмергеннің тек кірпігі қимылдап жатады. Осы кезде тыңшы досы жерге жатып тыңдайды. Жолдасының жансыз болып жатқанын біліп құтқармақ болады. Ол баяғы су бойындағы жолдасына келіп, оны да ертіп шығады. Екеуі Құрмерген батырдың ауылына келеді. Ауылдан сәл сыртқары жерде қарайып тұрған бірдемені байқайды. Жақындап барса, бұл досының қу сүйегін желпіп тұрған Құрмергеннің аты екен. Екеуінің олардың қастарына келгені сол еді. Батырдың аты өліп қалды. Ал Құрмерген кірпігін ғана қағып жатыр. Енді суды бақылайды. Жолдасы 7 дарияны ортымен көре бастайды. Қарап отырып Құрмергеннің қылышын тауып алады. Қылышын алып қолына ұстатқанда Құрмерген орнынан ұшып тұрады. Баяғы құс жігері қайта оралады. Енді ол әйел мен құлындарын іздеуге кіріседі. Жолдастары да Құрмерген батырға ілесіп шығады.
Жолда олар бірнеше қиындыққа тап болады. Ақыры бір жерге келгенде батыр жайылып жүрген өзінің құлындарын көреді. Енді үшеуі Құрмергеннің әйелін, ат болған құлындарын алып қашуға қолайлы уақытты күтіп отырады. Түн ортасында Құрмерген білдірмей барып әйелін көтеріп қаша жөнеледі, ал достары батырдың аттарын айдап әкетеді. Аттардың шапқан шабысынан оянып кеткен хан оларды ұстап әкелуге баяғы Мыстан кемпірді жібереді. Қашып келе жатқан үш дос кемпірдің алдынан 7 қабат дарияны шығарады. Осы кезде Мыстан қызды тағы алғысы келеді. Бұл жолы қыз оған көнбейді. Мыстан кемпір қыздан: «Қызым, мына дариядан қалай өттің?» деп сұрайды. Сонда қыз: «Екі етегіме тас байлап, үстіме қорғасын салып өттім» дейді. Қыздың айтқанын істеймін деп алданған Мыстан кемпір суға кетіп өледі. Мақсатына жеткен батырлар елдеріне қайтады. Құрмерген әке-шешесіне оралып, үлкен той жасайды. Жылқыларын еліне қайтарып береді. Келіншегі балалы болып, бақытты ғұмыр кешеді. Осы үш батыр бар елді ешқандай жау ала алмайтын болыпты. Алтын құс пен сұр қасқыр. Бұрынғы заманда болған бір патша. Ол патшаның 3 ұлы кен бақшасы бар екен. Сондай бақша мақтауға келетін еді. Мұндай бақша ол заманда дүние жүзінде болмаған. Егер бұл бақшаға қайғылы ма, ауру ма кісі кірсе, қайғылы кісінің қайғысы кетіп, ауру кісінің ауруынан саламат болып шығатын еді. Бұл бақшада дүние жүзінде неше түрлі жемістер бар еді. Патша бақшасындағы осы жеміс ағаштарының ішінен биік өскен бір алма ағашын жан-тәнімен жақсы көреді екен. Ол ағашта өскен бір алманың біреуі алтынға, біреуі күміске, яғни әр түрлі түске айналып тұрады екен. Бір заманда бұл бақшаға бір алтын құс келген. Алтын құстың әрбір жүні алтын секілді, жалт-жұлт етіп тұрған, һәм көзі гауһар секілді ойнап тұрған. Бұл әр күні түнімен бұл патшаның бақшасына ұшып келіп қонады екен. Әлгі патшаның сүйікті алма ағашының әр түні бір алмасын шұқып, бақшасын қиып түсіріп кетеді екен. Күндерде бір күні патша бақшасына шықса керек, алма ағашынан алмасын қараса, алтын секілді жақсы алмасы аз қалған екен. Патша бұл істі көріп қапа болады. Бұрынғы заманда бір патша өмір сүріпті. Патшаның уәзірі ақылды, жақсы адам екен. Сол уәзір дәм-тұзы таусылып, о дүниеге аттанады. Уәзірдің артында бір баласы қалыпты. Патша баланы шақырып алып: «Сен маған әкеңнің орнына қызметші қылып, уәзір болуға жараймысың?» депті. «Сіз уәзірлікке лайық көрсеңіз, әрине жараймын» деп жауап береді. Сөйтіп патша уәзірінің баласын уәзір етіп қояды. Бала уәзір патшаға күн сайын 90 үйрек атып әкеледі, және қай іске жұмсаса да әкесінен артық атқарып патшаның көңілінен шығады. Күндердің бір күні бала көл жағалап үйрек атып келе жатып, 90 түрлі бедерленген жүні бар бір үйректі атайын деп оқтала бергенде үйрек сөйлеп қоя береді. «Ей уәзір, атпаңыз мені, мен қиыр патшаның қызымын. Осы көлге шомылып жүргенде екі апамнан адасып қалып, содан бері жалғыз жүрмін. Егер жанымды қисаң, сенің сүйікті қалыңдығың болайын» деп жалынады. Қыз бейнесіне еңсең атпаймын деп уәде береді бала уәзір. Үйрек сұлу қыз бейнесіне еніп, судан шығып, сөйтіп екеуі үйленіп бірге тұрып жатады. Бала уәзір келмей кеткен соң патша екі уәзіріне іздетеді. Олар бала уәзірді іздеп дария жағасындағы үйден табады. Сығалап қараса, бала уәзір отыр. Қасында бір алтын сандық жатыр екен. Бұлардың іздеп келгенін біліп, алтын сандық болып жатқан бала уәзірдің келіншегі, перінің қызы екен. Екі уәзір патшаға барып: «Бала уәзіріңіз сіздікінен жақсырақ бір алтын сандық құшақтап жатыр» дейді. Патша бала уәзірді алып келуге жарлық береді. Қыз күйеуіне: «Сені патша шақыртуы мүмкін. Неше күн бойы ауырып жатқанымда көңілімді сұрауға бір кісі жібермедіңіз. Тым болмаса жолдас
ақым үшін өзіңіз келіп халімді біліңіз деп өкпеңді айт дейді. Екі уәзір бала уәзірді патшаға алып барады. Патша одан жоғалып кеткенінің себебін сұрайды. Неше күн бойы ауырып жатқанымда көңілімді сұратпағаныңызға өкпеледім дейді бала уәзір. Алтын сандық тауып үлкен байлыққа ие болғаныңды естідім. Пәлен шаһарда 90 түрлі бедерленген жүні бар бүркіт бар. Бір жұманың ішінде сол бүркітті алып кел. Егер алып келмесең, басыңды аламын дейді ашуға мінген патша. Бала уәзір үйіне қайтып болған жайды әйеліне баяндайды. Әйелі бір орамалға үшкіріп қалғанда орамал бүркітке айналады. Бала уәзір оны патшаға алып барады. Бұған көңілі көншімеген патша, пәлен шаһарда жүні 90 түрлі құбылған бір аю бар. Бір жұмадан қалдырмай соны алып кел. Айтылған күннен қалсаң, басыңды аламын деп әмір етеді. Бала уәзір үйіне қайтып келіп, патшаның сұрағанын әйеліне айтады. Әйелі дұға оқып, орамалды аюға айналдырып береді. Айтылған күні аюды патшаға алып барады. Патша үндеместен аюды алып қалады да уәзірлерін шақырып алып. Барса келмеске екі жол бар еді. Бала уәзірді жазалау үшін соған жіберіп едім. Тапсырған жұмысымның бәрін орындады. Ал енді сендер бірдеңе ойлап табыңдар. Соған жұмсайын. Егер тапсырған нәрсені алып келмесе, басын аламын. Келмей қашып кетсе, одан әрмен кетсін. Егер мен жұмсайтын барса келмес жолды таба алмасаңдар, сендердің бастарыңды аламын депті. Уәзірлері екі қап алтын алып, шаһарды аралап, барса келмес жолды білетін адам болса, осы алтынды береміз деп жар салады. Ешкім білмейді. Енді не істейміз деп дағдарып тұрғанда бір соқыр кісі: барса келмес жол онда бар да мұнда әкел деген жол, содан қиын жоқ дейді. Екі уәзір патшаға келіп, барса келмес жол онда бар да мұнда әкел деген жер дейді. Патша бала уәзірді шақырып алып, онда бар да мұнда әкел деген жерді тауып кел. 1 жылға дейін келмесең, басыңды аламын дейді. Бала уәзір үйіне келіп, патшаның жарлығын әйеліне айтады. Қандай залым патша еді деп мұңайған әйелі күйеуіне: онда бар да мұнда әкел адамзат жерінен таба алмайды. Мұнан былай пері шаһарын аралайсың. Саған мына бір орамалды беремін. Кісі үйіне қонғанда кісі орамалына қолыңды, жүзіңді сүртпе, осы орамалға сүрт. Өзің келгенше осы үйде пеш болып тұрамын. Өлсең орамал өзімді табады. Содан білемін хабарыңды деп күйеуімен қоштасып қала береді. Бала уәзір жүре-жүре бір шаһарға жетеді. Шаһарда ешбір жан көрінбейді. Тек айқай-ұйқай дауыс естіледі. Бала уәзір дауыстың қай жақтан шығып жатқанын білмейді. Көшеде жүріп бара жатқан біреуді етігімен қағып қалғанда ол талып қалады. Барлық перілер оның басына жиылып, кітапқа қарасып, адамзаттың салқыны тиген екен деп бұғып жатқан уәзірді тауып, патшасына алып барады. Пері патшасы оған жауап алады. Өз патшамның әмірімен онда бар да мұнда әкелді іздеп жүрген бейшарамын дейді. Пері патшасы малайларына: баланы тамаққа тойғызып, босатып қоя беріңдер дейді. Сол кезде патшаның ханымы бала уәзірдің бетін сүртіп отырған орамалын көріп, қайдан алғанын сұрайды. Бала уәзірдің өзімдікі дегеніне қарамай, шынын айтпаса басын алмақшы болады. Бала уәзір қорыққаннан әйелімнің орамалы еді деп шынын айтады. Сонда пері патшасының ханымы: ах, дариға, көлде ойнап жүргенде кіші сіңілім жоғалған еді, соның орамалы екен ғой, не шаруамен жүрсің, айт дейді. Сонда бар да мұнда әкелді іздеп жүрмін дейді бала. Хан бабаң келсін, ол білер, осы шаһарда болса алып берермін, жоқ болса іздетермін дейді. Бірақ онда бар да мұнда әкелді. Бала уәзір бұл шаһардан да таба алмай тағы жолға шығады. Ол жүре-жүре басқа шаһарға келеді. Бұл шаһарда да көшеде кетіп бара жатқан бір баланы қағып кеткен екен. Перілер жиылып, бала уәзірді ұстап патшаға апарыпты. Не іздеп жүрген адамсың депті.
өз патшамның әмірімен онда бар да мұнда әкелді іздеп жүрген бейшарамын дейді. Патша оны өзінің үйіне қонақ болуға шақырады. Ол патшаның үйіне келіп тамақ ішіп отырған кезде бетін орамалмен сүрткен екен. Патшаның ханымы: «Мына орамал менің сіңілімнің орамалы ғой, қайдан алдың?» депті. Бала уәзір шынын айтады. Томаркөлде шомылып жүргенде адасып кеткен менің кіші сіңілімнің орамалы. Жұмысыңды айт, көмектесейін дейді ханым. Іздегенім онда бар да мұнда әкеледі депті уәзір бала. Хан бабаң келсін, бар болса алып береді, жоқ болса алдырып береді дейді ханым. Пері патшасы келіп мән-жайды біледі де, онда бар да мұнда әкелді, білетіндерің бар ма деп еліне жар салады. Сонда құдықтың ішінде жатқан бір бақа: «Мен білемін, алтын берсең айтамын» депті. Патша құдықтағы бақаға алтын төгіп берген екен. Ол: «Шеберлерге гауһардан, інжуден, меруерттен кеме жасат, сол кемемен барып әкелеміз» депті. Патша айтқанын әзірлегеннен кейін бала уәзір мен бақа кемемен алыс сапарға жөнеліпті. Бірнеше күн өткен соң бақа: «Көзіңе не көрініп тұр?» деп сұрайды. «Дарияның ар жағында бір қалың ел көрінеді» дейді бала уәзір. Ол елдің патшасы туғалы үйіне кісі кіргізбеген, ешкіммен сөйлеспеген адам. Кемеден түскен бетіңде патшаның сарайына бар, жат жұрттан келген адам екеніңді білсін. Патшаның өзі алдыңнан шығар, сен оған сәлем бер, ол қарсы алар. Онда бар да мұнда әкелдер. Бір табақ ет пен шай алып бір жігіт жетіп келер. Бір шыны аяқ шай ішіп, екі аяқ шайыңды сол жігітке бер. Егер ол жігіт берген шайыңды ішсе, жолыңның болғаны, ішпесе өлгенің дейді де бақа дарияға күмп береді. Бала уәзір патша сарайына келгенде патша өзінің алдынан шығып қарсы алып сарайға кіргізеді. Патша онда бар да мұнда әкел дегенге бір табақ ет пен шай алып бір жігіт жетіп келеді. Бала уәзір бір шыны аяқ шай ішеді де екі шыны аяқ шайды әлгі жігітке береді. Жігіт шайды алып ішіп отырған кезде патша оған: «Әй, онда бар да мұнда әкел. Бұл патшасынан қысым көріп жүрген жігіт екен. Сен онымен бірге барасың» дейді. «Онда бар да мұнда әкел ойланбастан. Тақсырым, сізге туғаннан бері қызмет етіп едім. Біреуге бір шыны аяқ шай түгілі бір шыны аяқ су бермейтін едім. Бұл бір шыны аяқты өзі ішті де екіншісін маған берді. Құрметті бірдей көрсетті. Меніңше бұл тегін адам емес» деп бала уәзірді кемесіне мінгізіп қоя беріп, өзі соңынан бармақшы болады. Бала уәзір дарияның ортасына жеткенде артынан жаңағы жігіт қуып жетіпті. Екеуі келе жатса, алдарынан қаптаған қалың кеме көрінеді. Сонда жігіт уәзірге: «Мынау 9000 кеме, бізді тамашаға қоршап келе жатқан керуен. 9000 кеменің әрқайсысында 1000 адамнан бар. Біз оларды қонақ қылайық. Егер керуен басы мені сат десе, алдыңдағы кемедегі көк сандықтың орнына сат та жүре бер. Өзің шаһарға барғанша мен де барармын. Бірақ ол сандықты ашушы болма» дейді. Екеуі 9000 кемедегі барлық адамды бір табақ етпен қонақ етеді. Керуен басы бала уәзірге: «Мына жігітіңді сатамысың?» дейді. «Сатамын. Не сұрайсың?» «Алдыңдағы кемедегі көк сандықты сұраймын». Керуен басы үндемей жүре берген екен. Қасындағы жолдастары: «Баяғыдан бері көк сандықтың қызығын көрдік қой. Енді мына жігіттің де қызығын көрейік» деп шулапты. «Егер алып бере алмасаңдар, мен сендерге патша болмаймын» дейді. Халқы өзара келіседі. Алып береміз десек, манағыдай қырғын көреміз. Алып бермесек, патшамыз бізге қаһарын төгер. Одан да осы патшаны өлтіріп, сол уәзірді патша қояйық деген шешімге келеді де патшасын өлтіріп, бала уәзірді патша сайлайды. Сосын көк сандықты беріп, онда бар да мұнда әкелді алып жөндеріне кетеді. Қанша күн жүргені белгісіз, бала уәзір бір күні құрлыққа шығады. Мінерге ат, киерге киім-кешекке тамағы жоқ, бәрі біткен. Ондай ауыр халде отырған кезде онда бар да мұнда әкел жетіп келіпті. Екеуі тамақтанып, әл жинап алғаннан кейін бала уәзір:
Мына көк сандықтың не кереметі бар? Аузын ашшы, көрейік дейді. Жігіт сандықтың кілтін бір бұрағанда жаңбыр жауады, екінші бұрағанда қар жауады, үшінші бұрағанда дауыл болып күннің көзі ашылады. Тағы бір бұрағанда қалың әскер жау қайдалап, күй тартып, барабан қағып шыға келеді. Жігіт жау жоқ, жатыңдар дегенде қайтадан сандыққа кіріп кетеді. Енді бір бұрағанда баяғы дарияның жағасында үйіне келіп, бала уәзірдің әйелі алдынан шығып құшақтай алады. Таң атқан соң қараса, онда бар да мұнда әкел тамаша сарайлар салдырып қойған екен. Патша жарқырған сарайларды көріп, бұл не ғажап екен, біліп келіңдер деп уәзірін жібереді. Уәзірлер барғанда патша өзі келсін, өзіне қараған барлық жұртын жиып келіп, тамаша көрсін депті сарайдағылар. Патша жұртын жинап сарайға барады. Патшаны биік мұнараға отырғызып, келген халыққа екеуара бір табақ ет беріп, бір кісідей күтеді. Патшаға барлық кереметін көрсетіп болғаннан кейін онда бар да мұнда әкел көк сандықты ашып жіберіп, қонақтың бәрін қырғызып тастайды. Жау жоқ, жатыңдар дегенде ғана әскерлер қайтадан сандыққа кіреді де, қырылған барша қонақ қайтадан тіріліп кетеді. Осының бәрін биік мұнарадан көріп отырған патша қорыққанынан үндемей үйіне қайтып келгеннен кейін елін жинап, онда бар да мұнда әкелді маған алып беріңдер. Егер алып бере алмасаңдар, мен сендердің патшаларың болмаймын дейді. Халық кеңес құрып ақылдасады. Алып береміз десек, манағыдай қырғын көреміз. Алып бермесек, патшамыз бізге ашуланып дарға асар. Одан да осы патшаны өлтіріп, бала уәзірді патшаның орнына отырғызайық деген ақылға келеді. Сөйтіп патшаларын өлтіріп, бала уәзірді патша сайлап, онда бар да мұнда әкелді уәзір етіп, мамыражай тіршілік кешеді. Біреуге ор қазба, өзің түсесің деген сөз осы патша сияқты адамдарға айтылған болса керек. Ерте заманда бір хан болыпты. Ол өзін әлемдегі ең ақылды, парасатты, ең шешен адаммын деп ойлайды екен. Бір күні хан қалың нөкерлерін алып саяхатқа шығуға әзірленеді. Жан-жаққа жаршы, хабаршылар шаптырып, құрт-құмырсқа, кішкене жәндіктер 10 күнге дейін індерінен шықпайтын болсын. Әйтпесе біздің аттарымыз таптап өлтіреді деген хабар таратыпты. Бұл хабарды естіген ұсақ жәндіктер індеріне тығылыпты. Ал құмырсқалар болса әлгі ханды өз ауылдарына бір қондырып, сый-сияпат көрсетпек болады. Хан қалың қолмен аңға шығады. Жолда келе жатып, құмырсқалардың жол тосып, топтасып тұрғанын көреді. Құмырсқалардың бәрі ініне тығылсын деген хабар берілмеп пе еді? Бұл не қылған шоғыр дейді хан. Нөкерлері де таңданып қалады. Таяп келген соң құмырсқалардың патшасын шақыртып алып жөн сұрайды. Топталып жолда тұрғандарың қалай? Тақсыр деп сонда құмырсқалардың патшасы. Сізді жолай біздің ауылға бір күн түнеп, сый-сияпатымызды көрсетсек екен деп алдыңыздан тосып тұр едік. Хан бұған таңырқай тұрып, мысқылдай күледі. Әй қарақтарым-ай, ал біз түнеп ақ шығайық. Сонда осыншама адам мен ат көліктердің ішін жемін қайдан тауып бересіңдер? Соны ойладыңдар ма? Ол жағынан қам жемеңіз тақсыр, деп құмырсқалардың патшасы. Көп біріксе көл емес пе? Еңбегіміз бен ерді сыйлаймыз. Мұны естіген хан, ырыздығын Құдайдан десең, сөзіңе тоқтар едім, депті шалқалақтап. Бірақ сөз таппадың. Осынша адам мен ат көлікті еңбегіңмен қалай тойдырар екенсің? Тақсыр, аттан түсіңіздер, деп құмырсқалардың патшасы. Егер сіздерге ас тамақ қамдай алмасақ, мен айыпты болайын. Мұны қызық көрген хан миығынан күліп, мейлі онда қарқ қылғаныңды көрелік деп бір қонып аттануға көніпті.
Сөйтіп құмырсқалардың патшасы мен оның нөкерлері арнайы әзірлеп қойған шатырларға бастап алып келеді. Ат көліктерін қора-қораға орналастырады. Содан кейін құмырсқалардың патшасы барлық құмырсқа атаулыға әрқайсысы бір-бір түйірден нан үгіндісін, бір-бір сабақ жабайы жоңышқа алып келуге әмір беріпті. Құмырсқалар өз патшасының жарлығын орындау үшін жан-жаққа тарап кетеді де, бірінен соң бірі кері орала бастайды. Біраздан кейін нан, сұлы, жоңышқа төбе-төбе болып үйіліп қалады. Оған қонақтардың ат көлігі сылқия тояды. Мұны көрген хан қайран қалады. Өзінің ақылы жетпей ұтылғанын іштей сезеді де, құмырсқалардың патшасын қалайда бір сүріндірудің амалын орындайды. «Ей, құмырсқалардың патшасы, сенің басың неге сонша үлкен?» деп сұрайды. «Ақылымыздың молдығы шығар тақсыр», деп жауап беріпті құмырсқалардың патшасы. «Ал белің неге қылдай?» дейді хан кекесініп. Бұған да құмырсқалардың патшасы байсалды жауап қайырады. «Аса ауыр жұмыстарды атқарар кезде белімізді тас қылып буып аламыз. Бүгін сізге аса зор сый-сияпат көрсетуіміз керек. Сондықтан белімізді мықтап буып алған едік. Беліміздің тым қылдай көрінуі содан шығар». Хан құмырсқаның тапқырлығына таң-тамаша қалады. Одан әрі не сұрарын білмей ойға шомады. Сонда уәзірі: «Тақсыр, ақылыңыз дария еді, қисынды сөзді қардай боратушы едіңіз. Құмырсқалардың патшасына басқа айтарыңыз болмағаны ма?» депті ханның көңілін аулап. «Жүйелі сөзге жетесіз ғана таласады», депті. Сонда хан басын иіп: «Мен тоқтадым». Хан үн-түнсіз түрегеліп, аңға да шықпастан үйіне қайтып кетіпті. Бұл оқиға Қошақан Сакош пен оның қарындасы Макош туралы. Бір күні Қошақандар балабақшасында әке туралы әңгіме құрап келіңдер деп тапсырма береді. Қошақандар өз әкесін, Қошқар Падрені қатты жақсы көретін. Бірақ екеуі бір жоба жасап қорғауға келісе алмады. Сонымен кезекпен ұсынамыз деп шешті. Ұсыныс күні келді. Қошақандар мен бірге олардың ата-аналары Падре Қошқар мен Мамасита саулықта келді. «Әкеміз мықты, әрі күшті жан», деп бастады әңгімесін Сакош. Ол Макош екеумізді арқасына мойнына мінгізіп алады. «Анашым әкеміздің мүйізі темірді де жарады» дейді. Ол рас. Өткенде душқа аяғы тайып құлап кетіп, сол кезде ваннаның мүйізімен тесіп жіберген. Сосын біз бір апта ваннасыз қалдық деп күрсінді Сакош. Ал теледидардан футбол көріп отырып, кенет гол деп айқайлағанда, көшеде кетіп бара жатқан ешкі ханым ағашқа бір-ақ рет секірді. «Менің әкем батыр, өскенде әкеме ұқсағым келеді», деп мақтанды Сакош. Енді кішкентай Макоштың ұсынатын кезегі келді. «Әкеміз ең қымбатты жан. Дудар шашының әдемілігінен ауылымызда екінші орында тұр. Өйткені бірінші орын ешкі ханымдікі. Ол өте мейірімді. Бізбен бірге ойын алаңынан шыққанда көрші балалар әкемнің мүйізіне жол дорбаларын іліп қояды. Сонда олар жоғалмайды. Супер қабілеттердің бірі шайды өте көп ішеді. Тіпті қазақ ертегілеріндегі көл тауы сар секілді. Күніне бірнеше рет Мамасита шай ішейік деп жүреді». Макоштың осы сөзіне Мамасита ханым күліп жіберді. «Менің әкем батыр», деп Макош сөзін тамамдады. Көрермендер «жарайсың» деп бәрі қол шапалақтады. Ал Педро Қошқар кенет ұялып, беті қызарып кетті.
Сакош Макош, әкелерің туралы айтқандарың керемет, деді күлімдеп балабақша тәрбиешісі жылқы Игуго жүгермек қызы. Сосын топ алдында екеуінің әкелеріне төс белгі тақты. Онда Падре мырза батыр әке деп жазылыпты. Мамасита ханым Макош пен Сакош Падре мырзаны сүйіп құшақтады. Содан соң бәрі бірге суретке түсті. Енді төс белгі Қошақандардың үйіндегі сөреде тұр. Баяғы заманда бір кемпір мен шал болған екен. Олардың балалары болмапты. Шал егін егіп, жинаған астығын қамбаға сақтап, үнемдеп жүреді екен. Ал артылғанын базарға апарып сатып, шай тұзын айырып, күндерін көріпті. Бір күні шал тағы да базарға апарып сатуға қамбадан астық алмақ болады. Ол қамбаның есігін ашып қалса, тышқандар қаптап жүр екен. Дәні бүтін, бірде-бірі астық қалмапты. Тышқандар жегенін жеп, жемегенін ортасынан қақ бөліп шаша беріпті. Осы астықпен күн көруші едік, енді қайттық деп зар еңіреген кемпір мен шал. Сол кезде бұлардың тұсынан өтіп бара жатқан мысық қастарына келіп, неге сонша қайғырып тұрсыңдар деп құйрығын бұлғаңдатып жөн сұрайды. Қайғырмай қайтейін, дейді шал мұңын шағып. Алаяқ тышқандар қамбадағы астығымызды жеп қойды. Соның жазасын беретін біреу табылар ма екен бұл дүниеде? Олардың жазасын өзім берем, қане көрсетші, сұмырай ұры тышқандарды, деп мысық арқасын күжірейтіп мұрнын едірейтеді. Ендіше бері жүр деп шал мысыққа қамбаның есігін ашып береді. Қаптаған тышқандарды көріп көзі жайнап кеткен мысық, енді есікті жап та кете бер, дейді шалға. Үй-үйдің арасын шарлап, аштықтан ішегі шұрылдап, қарны қапсығып жүрген мысық қалың тышқандармен айқаса кетеді. Әп-сәтте 5-6-ауын ұстап, қылғытып жіберіп тойынып алады. Мысық бұған дейін үй-күйсіз далада қаңғып жүруші еді. Енді жаңбырда суға малынбай, жылы қамбада тұратын болды. Сөйтіп уақыт өте тышқандар бұл маңнан бір жола безіп жоламай кетіпті. Содан мысықтың тамағы азаяды. Мысық енді кемпір мен шалға келіп, қане тағы қандай жұмыстарың бар деп сұрайды. Тышқаннан құтылғандарына риза болған кемпір мысықтың жылтылдаған жүнінен сипалап еркелетеді де, қане не қалайсың айта ғой, дейді. Мен көп нәрсе сұрамаймын, жалғыз-ақ тілегім бар. Маған үйлеріңнің бір бұрышынан орын берсеңдер болғаны, деп мысық өзінің қалауын айтады. Кемпір мен шал мысықтың қалауын орындап үйлеріне кіргізеді. Мысыққа үйдің ішінде не істеймін десе де, қайда жатам десе де ерік беріпті. Сөйтіп үшеуі бірге тату-тәтті тұра бастайды. Кемпір күн сайын мысыққа бір тостаған сүт береді. Сүтке тойып алған мысық жылы үйде пырылдап ұйықтап жатады. Тамақ іздеп ешқайда қаңғырмайды. Бір күні түн ішінде шалдың қорасына қасқыр түсіп, 1-2 қойын жеп, басқасын жарып кетеді. Осы қойдың сүтін қорек етуші едік, енді қалай күн көреміз? Бұл зұлымдардың зауалын беретін біреу табылар ма, деп шал қатты қамығады. Сол кезде мысық шалдың қасына келеді де, құйрығын бұлғаңдатып, бар ондай батыр, мен оны іздеп тауып ертіп келейін, дейді. Мысық жалпақ даланы шарлап итті іздейді. Бір кезде жер тіміскілеп, сүмеңдеп жүрген итті көреді. Қасына барады да, мен сені іздеп келдім, дейді маңғаздана қарап. Саған бір ақыл айтайын, бүйтіп көргенің інді қазып, сүмеңдеп тіміскеленіп жүргенше
Адамның қорасын күзетсең, қарның тоқ болады. Жылы жайлы жерде тұрасың. Аштықтан ішегі шұрылдап жүрген ит мысықтың айтқанына көне кетеді. Баста ендеше сол адамның қорасына деп құлшынады. Ал кеттік онда деп мысық итті соңынан еріп ауылға алып келеді. Шалдың үйіне келген соң кемпір итке тамақ береді. Қарны тойған ит қораның аузына барып күзетке тұрады. Түнімен көз ілмейді. Түн қараңғылығы сейіліп, бозарып таң ата бастағанда бір қасқыр қой қораға ентелей жетіп келеді. Аңдып жатқан ит шап беріп алқымынан ала түседі. Қасқыр өлдім талдым дегенде иттен зорға құтылып қаша жөнеледі. Иттің ерлігін көрген кемпір мен шал сен де бір ержүрек екенсің деп итті тамаққа тойдырады. Есік алдында үйшік те салып береді. Сөйтіп кемпір мен шал, мысық пен ит төртеуі бір-біріне көмектесіп еш уайымсыз өмір сүріпті. Мысық пен ит адам баласының қолына ең алғаш осылай үйренген екен. Бұл әлем аса үлкен, көркі көз жаулайтын әдемі еді. Соған қарамастан мұндағы кішкентай тұрғындар алып жердің күл паршасын шығарып жатыр. Жақсы, бәрін басынан бастайын. Баяғыда сан миллиондаған жылдар бұрын жер деген өте алып әрі таңғажайыпқа толы ғаламшар болыпты. Бұл ғаламшардың өзге ғаламшардан айырмашылығы мұнда бәрі бар еді. Теңіз, ауа, орман, шатқал, тау, мұздықтар, түрлі хайуанаттар, миллиондаған түрлі өсімдіктер бәрі бар. Өзге ғаламшарлар жерге қызғана да қарайтын. Алайда уақыт өткен сайын жердің жағдайы қиындай түсті. Жердің ажары тайып, жұпыны бола бастады. Күндердің күнінде Зиянбек есімді адам көп ақша тапсам деп ойлайды. Оның мақсаты қыста да жазда да үздіксіз оңай ақша тауып, дүниедегі ең бай адам атану еді. Осылай Зиянбек күн демей, түн демей ойланып, пластик пакетті ойлап табады. Бастапқыда жер ғаламшарының тұрғындары жаңа өнімге аса назар аудармайды. Десе де, Зиянбек мұның бір амалын табуға тырысады. Солай ол өз өніміне жарнама жасауды ұйғарады. Зиянбек жер тұрғындарын жинап, ортаға шығып, ханымдар мен мырзалар, менің жаңа өнімім сіздердің өмірлеріңізді жеңілдетеді. Менің пакеттерім сіздердің қолданып жүрген қағаздан, матадан жасалған сөмкелеріңізден әлде қайда берік, әрі бағасы да арзан. Бұл өнімді қаланың барлық жерінен таба аласыздар. Сол себепті Зиянбектің зиянсыз пакеттерін қолданыңыздар деп жар салады. Зиянбек мұнысымен қоймай, теледидар, дүкен қабырғаларына өз жарнамасын ілгізеді. Жарнаманың жалған сөзіне енген жұрт жаппай пластик пакеттерді қолдана бастайды. Жылдар өтеді, жер ғаламшарында бұрынғыдан да ел көрмеген сұмдық жағдай болады. Су жануарлары жаппай қырыла бастайды. Тіпті кей су жануарларының түрі жоғалуға да айналды. Мұның себебін Ақылбек өз бетінше зерттеп келеді. Ақылбек жер бетіндегі түрлі өсімдіктер жойылуы, топырақ құнсыздануы мен су жануарлары қырылуының басты себебі пластик пакет деп тұжырымдады. Ақылбек теледидарға да шығады, халықты жинап түрлі іс-шаралар да ұйымдастырады. Десе де Ақылбектің айтқанын құлақ асатындар аз еді. Себебі халыққа өте арзан пакет қолданған әлде қайда тиімдірек болатын. Ақылбек қатты қапа болады, сонымен Зиянбекке жолықпақшы болады. Ол Зиянбектің жұмыс орнына қоңырау шалады. Алайда хатшы қолы тимей жатыр дейді. Сөйтіп арада 18 күн өткенде Зиянбекпен әрең жолығады. Ақылбек Зиянбектің жұмыс орнына келсе, бұрынғы жарнамадағы Зиянбек емес, алдында қарны қампиған, мойны мен саусақтары алтынға толған,
киген костюмі өзіне әрең сыйып тұрған біреу отыр. Ақылбек өз көзіне өзі сене алмай, сәл кідіріп барып, сәлеметсіз бе деп әрең үн қатты. Зиянбек маңғаздана, «Иә, не шаруамен келдіңіз?» деп әрең жауап береді. Сонда Ақылбек, мен сіздер шығаратын пластик пакеттің қоршаған ортаны қаншалықты ластайтыны туралы мәлімет алып келдім. Бұл өнімді шығаруды тоқтатқаныңыз жөн дейді. Зиянбектің түрі бұзылып, сіз не деп тұрсыз деп айғайлап жіберді. Күзетшілерді шақырып, Ақылбекті қуып шықты. Ақылбек бұдан қайыр жоғын білген соң, амалсыздан басын салбырап үйіне қайтты. Ақылбек түрлі іс-шаралар ұйымдастырып, жер ғаламшарының тұрғындарына зиянсыз дорбаларды қолданайық деп ұсыныс тастайды. Жұрттың көбі қосылады. Алайда пластик пакетті қолданатын адамдардың, кәсіпорындардың саны тіптен көбейді. Ақылбек өз ғаламшарын қимағанмен бұл ғаламшарда ендігі тұра алмайтынын сезеді. Сөйтіп, Есек қырған ғаламшарына көшкенім жөн дейді. Ақылбек өзінің әуе кемесіне ең қажетті деген заттарын тиеп, Есек қырған ғаламшарына жол тартады. Есек қырған ғаламшарына 517 сағат дегенде әрең жетеді. Бұл ғаламшарда да жерден келген біршама тұрғындар бар болатын. Олардың әрқайсысының мұнда келгендегі себебі әртүрлі. Біреуі атақты саясаткер болып еліне сыймаса, енді біреуі атақты шулы, бүкіл әлем іздестіріп жүрген қаншер. Әйтеуір әрқайсысының өз тарихы бар. Ақылбек мұнда келгеніне қатты қуана қоймады. Себебі өзі туып өскен ғаламшарын қатты сағынатын, әрі туған жерден жырақта жүргеніне қатты қапаланатын. Осылай зымырап 14 жыл өте шығады. Есек қырған ғаламшарының тұрғындары осы уақыт аралығында 5 есеге көбейеді. Себебі жер ғаламшарының жағдайы тіптен ауырлаған. Міне бүгін тағы есек қырған тұрғындары жиылып, жер ғаламшарының аянышты халін үлкен экраннан көріп отыр. Бұл экранға үңілген сайын Ақылбектің жүрегі біз сұғып алғандай шаншиды. 14 жыл бойы бірде-бір күлмеген Ақылбек ғаламшарын құтқару үшін 14 жыл көз майын тауысып, зиянды пластик пакеттердің орнына көп қолданатын көлемін өзгерте алатын, ішіне дәу-дәу 108 алма сиятын, әрі бағасы пластик пакеттен 2 есе арзан пакет ойлап табады. Мұның өнертапқыштығын Есек қырған жұрты қолдап, жер ғаламшарына жетіп алсын деп, бұрынғысынан 2 есе жылдам ұшатын әуе кемесін жасап береді. Міне Ақылбекті Есек қырған халқы жер ғаламшарына үлкен үмітпен аттандырмақ. Ақылбек жер ғаламшарына 338 сағатта жетті. Себебі Есек қырған халқы жаңа әдіспен әуе кемесінің жылдамдығын арттырып, әлде қайда ыңғайлы етіп жасаған еді. Соның арқасында Ақылбек зеріккені болмаса, жерге еш қиналмай жетті. Бұрынғы үйінің орнына қоқыс өңдейтін зауыт салғанын көріп, жүрегі ауырды. Амал не, бірақ тез іске көшу керек. Сондықтан біраз күн әуе кемесінде түнеді. Сөйтіп өніміне жарнама жасауым керек деп ұйғарып, онысы сапалы, сәтті шығу үшін барын салды. Жарнама 1 аптада дайын болатын болды. Осы уақытта Ақылбек аяғы талғанша қаланы аралады. Қаланың бұрынғы және қазіргі жағдайының арасында жер мен көктей айырмашылық бар. Ауа ластанған, ағаш, гүл мүлдем жоқ. Оның орнына сенсорлы экран орнатып, гүлдердің суретін қосып қойған. Қоқыс жинайтын роботтардың саны адамдардан да көп. Ақылбек қаланың тұрмыс тіршілігін көріп, ғаламшарды құтқару үшін ең әуелі адамдарды құтқару керегін түсінді. Себебі қандай пайдалы өнім шықса да, адамгершілік болмаса, ол кез келген пайдалы заттың өзін зиянға айналдыруы мүмкін екендігін түсінді.
бір аптада зымырап өте шықты. Жарнама жер ғаламшарларының түпкір-түпкіріне алып экрандардан көрсетіліп жатты. Ақылбек ойлап тапқан пакеттер жер ғаламшарының жұртын таң қалдырды. Сонымен қатар өнімді сатып алушылар күн санап артты. Бұл өнім су ластануы мен топырақ құнсыздануын тоқтатты. Ақылбек және Есекқырған жұрты бұл жаңалықты естіп қатты қуанды. Соңында Есекқырған халқы өз ғаламшарларына оралды. Алайда жер ластануына пакеттен де басқа себептер бар еді. Оны тоқтату үшін Ақылбек бастап, Есекқырған жұрты қостап, жер жанашырлары деген ұйым құрып, адамдарға, өзгеге, адамзатқа зиян тигізбеу, адамгершілік туралы жиындар ұйымдастырды. Ол қоқысбектер әлемін жасап, пайда тапқысы келген Зиянбектің зиянсыз пакеттерін ешкім сатып алмайтын болды. Солай Зиянбек лезде тақыр кедейге айналды. Ал жер жанашырлары ғаламшарды уақыт өткен сайын қалпына келтіріп, көркейте түсті. Еңбегі еленіп, халық қаһарманына айналды.